Балалар, бүгін біз сіздермен арқан тартыс ойынын басқаша форматта ойнайтын боламыз. Ойынды кім бастайтынын жеребе тастау арқылы анықтап алайық. Қанекей, табамыз. Талшын бірінші тапты. Жарайсың, ойынды бастайтын Талшын. Тіл қылыштан да өткір. Ас адамның арқауы. Өте жақсы. Сұңқар. Әдепті бала арлы бала, әдепсіз бала сорлы бала. Ас атасынан. Өте жақсы. Еңбектің наны тәтті, жалқаудың жаны тәтті. Білім таусылмайтын кен. Өте жақсы. Жылжыта қойыңыз қоңырауыңызды. Сұңқар. Оттан оттан астық. Досы көпті жауылмайды. Өте жақсы, Сұңқар. Иә. Бала тілі бал. Отансыз адам бұлбұлсыз орман. Өте жақсы. Сұңқар. Көз қорқақ, қол батыр. Ит адамның досы. Өте жақсы, балалар, жарайсыңдар. Осымен ойынымыз аяқталды.